Саламатсызбы, студент мырзалар. Бүгін жарышаты қол граната тақырыбы. Қазақстан Республика қарулы күштерінде 2 граната қолданады. Қол гранаталары РГД-5, ол шабуыл гранатасы, F1 қорғаныс гранатасы. Енді шабуыл гранатасы деп айтамыз, шабуылға шыққанда РГД-5. Міне, РГД-5. Бұның салмағы 310, жарылатын заряды 110 грамм. Енді бұны лақтыру керек 45-50 метрге, жарылғаннан кейін радиусы 25 метрге шашылып кетеді. 3-2, 4-2 секундта жарылады. Сосын F1 гранатасы, массасы 600 грамм, жарылатын заряды 60 грамм. Бұны 35-45 метрге лақтыру керек. Жарылғаннан кейін 200 метр аймаққа шашылып кетеді. Жарылатын заряды 60 грамм, жарылатын уақыты 3-2, 4-2 секунд. F1 гранатаның бөліктері. Мына корпус, қалпақшасы, сақтандырыш, ағытқыш рычагы, соққыш механизмі, ұрыстық серіппесі, соққыш, тұтандырғыш. Енді Қазақстан қарулы күштерінде біз баста айтып кеттік, 2 гранат бар деді. РГД-5, ол шабуыл гранатасы, лақтыру керек 40-50 метрден, жарылатын уақыты 3-2, 4 секунд, ішіндегі заряды 110 грамм. Тағы қайтарып кетейін, айтып кетейін. Енді F1 гранатасы, бұл шабуыл гранатасы, кешіресінде қорғаныс гранатасы. Бұның массасы 600 грамм, жарылатын заряд жаңа айтып 60 грамм дедік, 35-45 метрге лақтыру керек. Енді лақтыру керек қашан? Оқпарадан лақтыру керек. Енді жаңа айтып кеттім F1-дің механизм бөлектеріне.